Қайырлы таң, қымбатты көрермен, сіздермен бірге жаңа күн бағдарламасы. Тәуекел Мүсілім, мен Аша Матай және... Бұл үйренде жерен Айдары және біздің студиямызда қонақта дизайнер Гүлжан Тілеуғабыл. Гүлжан, қайырлы таң. Қайырлы таң, сәлемет сіздерме. Гүлжан, бүгін не істейміз? Иә. Бүгін біз үйренде жерен Айдарында мынандай әдемі шарфтардан, орамалдардан тюрбан жасауды үйренеміз. Бәрекет. Біз негізі апаларымыз, аналарымызға ең бір керек нәрсе ау деймін, өйткені мен өзім анамда үйде не орамал деген көп. Қазір жас қыздарды тағады. Қазір жас қыздарды жинайды. Және мен келін атандым, мен де тағам. Бәрекелді, ендіше бәріміз көрейік. Сәнге де айналған ол қазір. Менде мынандай әдемі орамалдар бар, бірақ соның ішінен мынаны таңдап алайын мен. Өзіңізге ұнайтынды таңдап аласыз, ең бастысы. Сосын не істейміз? Келесі этап. Ол осындай міне. Және сондықтан жіңішке болу үшін екіге бүктейік. Бүктеп. Бүктеп алдық. Егер де өзі жіңішке болса, бүктеудің қажеті жоқ. Иә. Түсінген бойынша. Көпшілік жартысын бір жаққа жібереміз де, екінші шетіне қысқа арақ жібереміз. Иә. Өйткені мына жағын байлаймыз басқа қазір. Өзіме көрсетем. Иә. Басымызға тақтық. Байлап аламыз. Қозғалып кетпес үшін. Байладық. Байлап алғаннан кейін. Мына бір жағын әдемілеп жинаймыз. Осының бәрін қазір басқа ораймыз ғой. Иә. Тігістерін осылай жасырып қоямыз арасына. Жасырып қойдық. Осылай. Қойын тағы да артына әдемілеп байлап, немесе түйіп қойға болады. Ең оңай әдіс осы. Иә. Міне. Қазір орамал деген кезде, иә, тюрбан сияқты байлаған ыңғайлы сияқты. Иә. Ыңғайлы әрі әдемі. Артын, мына артын түйіп, немесе мына жақты мен шашыма осылай ұзын болса, байлап, орап қоюға да болады. Әркімнің өз қиялына қарай. Иә, әрине. Сәндеуге болады дейсің. Осында әдемі орамал шығады. Аша, сенің де шаш үлгін сәйкес келетін осында тюрбан жасау. Иә, мен де жасап аламын. Мүмкін жасап көреміз. Иә. Оны мен түсіндім, үйде жасармын. Рахмет сізге көп. Көп рахмет, Гүлжан сізге. Иә. Сіздерге де рахмет. Ал біз жаңа күн бағдарламасын жалғастырамыз, біздермен бірге болыңыздар.